Вакцина алуды міндеттеу азаматтардың құқығын таптаумен тең. Осылай деген тұрғындар халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске енгізілгелі жатқан өзгеріске қарсы петиция жазды. Оған 40 мыңнан аса адам қол қойыпты. Заң бойынша 13 түрлі ауруға қарсы екпе алу міндеттеу жоспарланған. Алайда жұрт тегін салынатын вакцинаның сапасына үлкен күмәнмен қарайды. Себебін тілшіміз Нұргүл Нұрланқызы білуге тырысты. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске енгізілгелі жатқан өзгеріс көпшілікке ұнап отырған жоқ. Өткені оған сәйкес тұрғындар 13 түрлі кеселге қарсы екпені алуы керек. Әсіресе жатыр мойны обырына қарсы вакцина қатаң сыналды. Айта кетейік, бұл екпе қыз балаларға 11 жасында міндетті түрде салынады деп жоспарлануда. Заңға қисынға келмейтін тармақтар қосылған. Міндеттелейін деп жатқан А вирусты гепатиті мен жатыр мойны обырына қарсы вакцина өте қауіпті. Өткені олар толығымен зерттелмеген, тіпті жатыр мойны обырына қарсы екпе бедеулікке әкелуі мүмкін. Бұған ғылыми дәлел бар. Менің 4 сіңілім бар, олардың болашағына қатты алаңдаймын. Осы деректер жазылған ашық хатқа 40 мыңнан аса адам қол қойған. Олар азаматтарға таңдау еркін қалдыруды талап етіп отыр. Ал екпе алуды міндеттеу құқығымызды таптау деп есептейді. Мәселен, журналист Дана Орманбаева тегін вакцинаның сапасына үлкен күмәнмен қарайды. Өйткені бір аурудан қорғанамын деп екінші ауру тілеп алғандарды талай көрген. Екпеден кейін балаларында ауру пайда болған, немесе бұрын бар ауруы асқынып кеткен ондаған отбасын білемін. Мәселен, аутистикалық спектрдің бұзылуы, жүрек аурулары, тіпті церебральды сал ауруына дейін тілеп алғандар бар. Дау тудырған құжат сәуірдің 15-і мен 30-ы аралығында қоғамдық талқылауға салынды, бірақ тұрғындар өз наразылығымызды жеткізе алмадық деп өкпелі. Өйткені әлдебір ақауларға байланысты ЕГОВ-қа кіріп пікір жаза алмағандар да бар. Ал эпидемиологтар болса, вакцина қауіпті індеттерге қарсы таптырмайды. Қару екенін алға тартады. Мәселен, сынға түсіп жатқан жатыр мойны обырына қарсы екпені қолданып келе жатқан елдерде бұл ауру атымен жойылған көрінеді. Бұны осы бастаған Австралия, осы мен Америка, сол вакцинаны қолданғаны 10-15 жылдай болды. Сол вакцина жасағандардың біреуінде де сол жатыр мойны обыры жоқ. Кейбір елдерде бесплат дейміз, олар ақша төлейді. Ал біз соны бесплат жасап бергеннің өзінде соған қарсы шығып жасатпай, жаңа неше түрлі сөздерді айтып, қарапайым халық сол ана біздерге емес, басқа біреудің айтқан сөзіне ілесіп кетеді. Кодекске енгізілетін өзгерістерді қазір мәжіліс қарап жатыр. После утверждения данного кодекса. Кодекс мақұлданғаннан кейін үкіметтің қаулысы шығады. Ол жерде міндетті түрде жүргізілетін екпелер тізімі айқын белгіленеді. Вакцинаның бір бөлігі ерікті түрде салынатын болады. Мамандар екпенің ең қауіпті ауруларды жеңу үшін жүргізілетінін тағы бір еске салды. Ал наразы тұрғындар таңдау еркін өзімізге қалдыруды соңына дейін талап етеміз деп отыр. Нұргүл Нұрланқызы, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы.